Ал Жамбыл облысында аң құстарды заңсыз ату дерегі тыйылмай тұр. Өңірде өткен жылы 300-ге жуық заң бұзушылық анықталып, үш қылмыстық іс қозғалған. Табиғат сақшыларының айтуынша, көп жағдайда браконьерлер аулауға мүлдем тыйым салынған жабайы жануарларды атуға әрекеттенетін көрінеді. Мәселен, 2017 жылы Мойынқұм ауданында 10 бас ақбөкенді жайратып салған қаскөй ұсталды. Оған 4 миллион теңгеге жуық айыппұл салынып, бір жылға шартты түрде бас бостандығынан және 3 жылға аң аулау құқығынан айырылған болатын. Сонымен қатар рейдтік шаралар нәтижесінде 27 заңсыз қару тәркіленіп, ішкі істер органдарына тапсырылған. Айта кету керек, түрлі заң бұзушылықтарға қарамастан аймақта су құстарының саны көбейген. Мамандар қанаттылардың саны 2016 жылы 60 мың болса, қазір 100 мыңға жуықтағанын айтып отыр. Жалпы Жамбыл жерінде аң құстың тек 17 түрін аулауға рұқсат етілген. Қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікке тартылған тұлғалар анықталды. 3 миллион 500 мың теңгеге айыппұл салынды. Оның 3 миллион 300-ге жуығы өндірілді. Былтырғы жылмен салыстырғанда қылмыстық биыл 2017 жыл 3 қылмыстық тіркелді. Оның 50%-ға өсіп отыр.